Бұл Әлімовтер отбасы. Олар денсаулықтарына мұқият қарайды, бірақ ауру аяғасынан ғой. Сол кезде олар дәрігерге жүгіреді. Ал онда біреуінде кезек, келесінде қажет маман болмай қалады. Сонда не істеу керек? Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру. Соның арқасында медициналық қызметтің сапасы артады. Дәрігер мен клиниканы еркін таңдау мүмкіндігі туады. Дәрі-дәрмекке қол жетімділік артады. Ең бастысы, Болат пен Мәдина сақтандыруға жалақыларының небәрі 2% төлейді. Ал олардың балалары мен ата-анасы сақтандыруда тегін алады. Нәтижесінде жанұяның денсаулығы сенімді түрде қорғалған. Өмірде туған туысқанның денсаулығынан маңызды ештеңе жоқ.